Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Бегнұр Про. Бүгін біздер выживанияның үшінші сериясын түсіреміз. Достар, үш серияны біткен болатын, жалғасын міне. Достар, міне, жақсы видеода шықты. Менің де түрімді көрсететін кез келді. Сіздер асығып жүрген шығарсыздар, иә, достар? Сіздер менің 17 подписчик қылып бердіңіздер. Рахмет, достар. Аяда бір подписчик. Рахмет, достар, сіздерге. Енді түрін көрсететін кез келді. Мен видео неше видео бар, соның бәрінде түрін көрсетемін, көрсетемін қазір де көрсетемін. Бірақ көрсетпедім. Сол қазір көрсету керек болып тұр, достар. Көрсету керек болып тұр. Достар, менің түрім сіздерге күлкілі болуы да мүмкін. Қараңыздар. Достар, ойнап жатсам, күлкі. Не бір мысықтай. Достар, міне, түрін көрсеттім. Риза шығарсыздар. Беңір бір түрін көрсетті деп. Міне, түрін көрсетті. Жоқ, қарным ашып кетті, достар, қараңыздар. Ойбай, мен соткамен ойнап екенмін. Компьютерде ойнап жатқан соткамен көрсетіп. Тамақ жоқ. Қылыш қақты. Қылыш, қылыш. Достар. Опа. Мен ауру мысық миым жеді ау. Это очень тоже. Қақта, қақта. Сүйем, түйе болсын, бәрін. Ет болса болды маған. Анандай ет тұрған жоқ па деп айтып отырсаңыздар, ол желінбейтін Майнкрафт ойнай алмайтындар еу. Түсіндіңдер ма? Енді бәрі Майнкрафт ойнайды. Бірақ бұл Майнкрафт ешқандай достар, күтіңіздер осы үшінші, төртінші серия, достар. Сол кезде қуана беріңіздер, орысша шығады. Қандай тағы не, Free Fire түсірейін ба, Brawl Stars түсірейін ба, қайсысын түсірейін? Free Fire жақсы ма, Brawl Stars жақсы ма? Brawl Stars, Брау мырау деп тұрғанын кешіріңіздер. Енді атын айтпай ақ қояйын деген ғой. Ет керек, үш ет керек. Тауық сенікінен кеш болады дейді ғой адамдар, е. Шынымен өтірік екен. Шетелдерде бір күн келген. Алдады ғой мені. Сол асықтық қой тауып етін жеуге. Видео бастамай тұрып дегенде айтайын десем, видео уже бастап қойдым. Тақаймыз ғой ата. Түрім көрінбей тұр ма? Достар, түрін көрсетпей ақ қояйын, әйтпесе мешать істеп жатыр. Достар, о, сиыр дәл алдына шықтым, былай тұр. Берген мені. О, үш ё, достар, адам сиырдың етін жеген жақсы. Сиырдың етін жеген жақсы. Достар, иә. Ет жинап алайық сонда. Азан қыласайық. Інім, ана жақта қорқынышты нәрсе бар ма? Көріп жатыр. Қорқамын мен қорқынышты нәрсе. Гренни, Гренни дегендер түсірмеймін. Ондай қорқамын мен. Ондай түсіріп көрмеген де мен. Білмеймін енді, қор. Жігітпіз ғой. Түсіруге де болады. Тыққан Гренни түсірмей ақ қояйыншы, достар. Мен ондай Гренни ойын ойнамаймын, ондай да жоқ. Бірден ұстап қаламын мен. Алдыңғы күні түсірейін деп жатсам. Достар, сіздерге видео салғанмын негізі Греннидің. Бармай қалыпты. Та салып көрсем бармайды, та салып көрсем бармайды. Тек қана Майнкрафт бар. Мен айтамын, достар, достар, достарым алдап жатыр мені. Ондай емес. Я, my goodness. Ет жинап келе жатсам, етім азайтайын деп тұр ғой тағы. Достар, трубочкаға қойып ет алып алайықшы, болмаса. Өлдік қой, ет жинаймыз, ет жинаймыз. Тек қана ет қой, достар. Адалдықпен тапқан жақсы, бірақ ет керек болып тұр. Ай, бұндай ет керек жоқ маған. Ей, не? Ет. Ет. Екі мынандай шошқаның етін аласың. Достар, енді кешіріңіздер, енді сондай болып қалды. Әйтпесе дым ет жегім келіп кетті. Бір шошқаның етінен бастайық. Алып қалып жүрмін. Алпыс. Ё-моё! Мына пісірсең де, пісірмесең де, мына жүрегің тез толады. А, жүрек деп қойма, кешіріңіздер. Інім! Не қорқынышты нәрсе көріп жатсың ба? А, Нуб пен Про көріп жатырмыз. Кім? Кім Нуб пен Проны жақсы көреді, солар лайк басып кетсін, подписаться етсін, коммент жазсын. Жақсы көрмейтіндер лайк баспасын, подписаться етпесін. Кім менің каналымды жақсы көреді? Кім менің ютубтан кеткенін қалайды? Кім кетпегенімді қалайды? Сол комментке жазып кетсін. Кеткенімді қалайсыздар ма, кетпегенімді қалайсыздар ма? Қайсысын жақсы көресіздер? Таңдайсыздар ертең кешке дейін. А, бүгін кешке дейін. Ертең кешке дейін жазбасаңыз, қазір кешке дейін жазбасаңыздар, ол ютубтан шықсын деген сөз. Ал жазсаңыздар, ол ютубтан кетпеш деген сөз. Ал осы видеоны қараңыздар, достар. Достар, осы менің видео ұзақ болды деген ойдамын. Бірақ енді екінші сериясының ұзақ болған жоқ. Осыға біреу осы да жетеді сіздерге. Жетпесе подписаться ету керек. Сол жаңағыны айтып кетсін. Жазбайтындар болса, жазбағандар болса, ол ешкім комментке жазбаса, ештеме, ол ютубтан шық деген сөз. Ал жазса, ол ютубтан шықпашы деген сөз. Сау болыңыздар, достар, подписаться етеміз. Бір тілегім болыңыздар, коммент жазып, подписаться етіп кетейік. Сосын жаңағыны жазып кетейік. Соны істейміз. Сау болыңыздар. Ал жаңадан келіп отырсаңыздар, басынан бастап видеомызды көріп, лайк басып, подписаться етеміз, коммент жазамыз. Кеткенімді қалайсыздар ма, кетпегенімді қалайсыздар ма? Ал сау болыңыздар, коммент жазыңыздар. Мен кетпегенімді қалайтын болсаңыздар, Ютубтан кетпегенімді қалайтын болсаңыздар, коммент жазып кетіңіздер. Ютубтан кет дейтіндер болса, Ютубтан кет дейтіндер болса, енді видеоның бәрін удалить етемін. Вообще Ютубта ештеңе.